Ханбибі Есенқарақызы, Бақ пен Қыдыр. Тұншықтырып ғаламатты, мұз құрсанып дала жатты. Сықырлатып сары аязды, Бақ пен Қыдыр бара жатты. Шежіресін байдаланың, қайда бастар айлалаған, долы боран ішін тартып, құты қашты айналаның. Алыс беті туыс беті, жақын беті жуыс беті, кім бірінші көрінсе егер, бақ қонуға тиіс деді. Тау мен тасты аралады, бақ бұрылып қарамады. Кімге қонар, кімге қонбас, іштей өлшеп саралады. Көз сүрінер жоқ қарада, тікті көзін бақ далаға. Тө алыста бұлдыраған, аппақ болған ақ қалама. Барған жөн деп мақұлдады, ойы оңға, ақылдаға. Қос қария қарғадыммен ақ отауға жақындады. Сияқты бір сыршыл өлең, қауы жарған бүршігінен, жіп иіріп тақыр мұзда, ару отыр ұршығымен. Тірлік солай жалғанып тұр, Қыдыр баба таңданып тұр. Қыздың қолы ептілікпен қалап қойған қар жанып тұр. Істің мәні түйінімен, Қыдыр баба сүйініп ең, осы қызға қонсайшы деп, түртті бақтың бүйірінен. Бақ міз бақпай қыздан әрі, көзін тігіп сызданады. Көрді Қыдыр арғы жақтан тағы да бір қыз баланы. Бет аузынан кір кетпеген, аяз сорып дірдектеген. Қарекет жоқ тіршілікке, ақыл ойын билетпеген. Осындайда ұсақ бадам, қу тізесін құшақтаған, қарғап сілеп сары аязды, көлеңкесін пышақтаған. Білмейді бақ табалауды, білмейді бақ алалауды. Қос қабағын көтергенде, назары оның соған ауды. Қыдыр бірден дарымады, әріптесін танымады. Көкейде көп сұрауымен, басылмай тұр аран әлі. Қонғанымен көп алаңы, көзінен жас домалады. Жылап тұрып, деді Бақыт, біз қонбасақ не болады? Алғы қыздың ары сәні, әлі бізбен табысады. Өз өмірін өзі жасап, тағдырымен алысады. Бай болады тақыр деген, би болады пақыр деген. Аңыз болып содан қалған, бақтың көзі соқыр деген.